Я думаю, ты говоришь, некие бактериалы мы зарегистрировали в гастрономе, такие эфиры, хозяйчие сажать, когда мы говорим, сидерные стеринги салагетик, и кое-что мы яко, еще зодцуешь, такие эфиры мы знаем номера. Женя, будем говорить, знаем так, как тарди стеринги салагетик, жалпы будем англиц отхан, был и чайла. Жалпы я казар ленда, так как мы знаем, сел аутхоп керемет, кишке керемет киштин, индустриалы тура англи козгамахпус, ахтуе галаснда жахнда уйти не уйти керемет кишпар, тикана ахтуе лемис, он мы гатар, елемизгет, ханумал жулздар гелетин ки. Ол бүгінгі бір үміт атты осында керемет концерт Ақтөбелік ақын Оразбек Қиымбаевтың кеші. Дәл осы бір кешке баршаңыз шақырамыз, оған осы бір екі билетті ұтып алуға да мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін бағана айтып өткен 222-333 тікелей эфир нөміріне хабарлассаңыздар болады. Ал енді дәл осы кештің басты қаһармандары ұйымдастырушысы және де өзіміздің жергілікті ақын Оразбек Қиымбаев бүгінгі студиямызда қонақта. Армысыздар, қош келдіңіздер, қайырлы таң. Жалпы бір үміт, осы бір үміт концертіне үміттеніп, барам деп үміттеніп отқан жандар болса, концертте не көре алады? Сол төңірегінде бастасақ. Ұйымдастырушы. Жалпы осы бір үміт концерті, Ораз бауырымыздың, Ораз Кеңбаевтың, осы Ақтөбе қаласында үшінші рет беріп отқан концерті. Енді бұл жылдағыдан қарағанда концертке келгендер айта жатар, биыл кішкене шамалы постановка дейді ғой, қойылым сияқты басында болады концерттің. Жалпы енді келген жұртты демалып кететіндей бір тосын жайттар, және де біз концертте мына келген әрбір адам өзінің сатып алған билеттеріне енді ондай қатты сыйлықтар болмағанмен, бірақ енді ол жерде мысалы жаңағы лотерия билеті сияқты қылып жасағымыз келіп жатыр, өйткені бір жаңа бір дүние алып келейік деп концертке деген адамдардың қызығушылығын арттырайық деп ондай бір дүние жасап жатырмыз. Сосын бұл жерде енді әрбір мына көріп отырсыздар, әрбір келетін қонақ әншілердің барлығының да қазақ эстрадасында өзіндік бір орны бар әншілер. Сол әншілердің жалпы ол жерде тек әншінің өзі ғана емес, бізде көп жағдайда осындай бір қателіктер болып жатады ғой. Ол жерде енді шамамыз келгенше жаңағыдай кішкене артында постановкалар қойылып, жаңағы бишілермен деген сияқты енді сондай бір дүниелер бұйырса жасалып жатыр. Иә, осы орайда ұйымдастырушы төңірегінде әңгіме қозғағым келіп отыр. Концертті ұйымдастырушы Тұмар продюсерлік орталығы, өзіңіз басшысы Артур Азиев мырза. Осы продюсерлік орталықтың бұл жақында ғана қадам басты, қателеспесем, ал нешінші концерті? Бұл енді Тұмар продюсер орталығы, жалпы Тұмар деген бүгін қазір ұмытып қалған болар, осы 4 жыл көлемінде осы Ақтөбе қаласында біз театр болып халыққа мына қызмет атқардық. Жалпы әртүрлі аудандарда, ауылдарда концертіміз беріп жүрдік, облыс халықаралық деңгейде жарыстарға қатысты. Қазір енді балалардың барлығы 4-ші курс бітірді, әрбіреуі әрбір қызметте болғаннан кейін осы Тұмар деген атпен біз біраз жетістікке жеттік. Сол енді сол ат кейінге қалып қоймасын. Жалпы Тұмар деген қазақта керемет сөз ғой. Сол Тұмар деген атаумен осы продюсерлік орталық, бұл енді бұл жердегі мақсат қазір осы Ақтөбе қаласында мен мысалға Алматыда көріп жатқан концерттерді көрсең, Алматы әрине өнер ордасы ғой. Енді соған жетпегенмен мүмкін жетіп қалармыз, сондай бір деңгейде бір дүние стик деген бір мақсат ашылған нәрсе. Енді осы орайда өздеріңіздің осы концертке арналған арнайы видеороликтеріңізге назар аударсақ. Барша Ақтөбе. Құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары және қала қонақтары, 31 қаңтар сағат 19:00-де студенттер сарайында өтетін хит әндердің авторы жас ақын Оразбек Қиымбаевтың «Бір үміт» атты шығармашылық кешіне шақырамыз. Кеш қонақтары Нұрболат Абдуллин, Ернар Айдар, Олжас Абай, Ұшқын Жамалбек, Әбдіжапар Әлғожа, Айгерім Мамырова, Арман Жиналиев, Жолдасбек Әбдіханов, Әсет Ешан, Ерхан Алданазар және кеш жүргізушілері Назар Аудар, Ғазиз Ерболат, Ақболат Өтебаев. Билеттер студенттер сарайы, Нұрдәулет сауда кассаларында сатылады. Кеш ұйымдастырушысы Тұмар продюсерлік орталығы. Байланыс телефоны 8-747-547-80-48. Мінекей, таныстық, білістік дей тұрғанмен енді осы орайда Оразбек мырза, сіз әңгімені сізбен жалғастырсақ, жалпы шығармашылық деп жатырмыз, бағана айтып жатқанымыздай Алматы өнер ордасы дедік, алайда қазіргі таңда көптеген әншілер, эстрада жұлдыздары осындай шығармашылық барысында, осы өлең барысында, әнге сөз жазу барысында осы біздің батыс өңір, соның ішінде Ақтөбе өңіріне қарай көп тоқталып жатады. Былайша айтқанда сіздің өлеңдеріңіздің ерекшелігі неде дейікші?
Шармашлықтан қазір енді біраз оқ бойы озық тұрсық болады. Оның үшінде біздер мен Ақтөбе облысы болғанмен біздер Шалқар ауданынамыз. Шалқардан бір ғана Шалқардан қазір Аян, Сейітіп бар, Құрал Молжан, Қайнар Алагөзов пен алдыңғы Мұқатарлы өзіміз сол түртеуімізде негізі Шалқарданбыз. Бірақ олардан басқадан айырып, мына ерекшелеп айтатында енді ерекшелігі жоқ. Мүмкін мен тақырып жағынан, сосын жа әннің стилі дейді, сосын характері дейді. Сол жағында енді басында түсінген жоқ болған қазір. Сол енді тақырып табу жағынан, әннің характерін ашу жағынан енді көбісі солай хабарласа деймін мен өзім былай. Өзіме енді ерекше бір осындай ерекше деп баға беремін. Енді сөзіңіз ауызыңызда. Бізде дәл қазір қоңырау шалған көрерменіңіз бар екен. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мен мына ит туралы мақала айтайын деп едім. Ит үреді, керуен көшеді. Ит тұмсығы жерде жатпас. Сосын ит ұяласынан сайды, ит адамның құлағы. Жалпы өзіңіздің итіңіз бар ма? Итім бар қазір. Бар итім. Есіміңіз кім болады? Айнұр. Айнұр ханым, жалпы студиямыздағы қонақтарымызды танисыз ғой? Иә. Керемет, рахмет. Дәл осы концертке сіз де куәгер болып қалуыңыз әбден мүмкін. Ол үшін бағдарламамыздың соңына дейін эфирімізді тамашалаңыз. Сізге хабарласып, өзіңіздің осынау бір сөз маржанынан теріп-теріп, иттер туралы керемет мақал-мәтелдеріңіз үшін көп-көп рахмет дейміз. Оразбек мырза, әрмен қарай жалғастыра отырсақ, осы ең алғашқы, былайша айтқанда, хит болған әніңізді есіңізде ме? Сол алғашқы көңіл күй қандай болды? Мысалға мен білетін муза болдым әлде сол өлеңге. Енді бұл жерде өлеңдеріңіз туралы емес, жалпы ән, кәдімгі эстрада жұлдыздарының әншілердің әнге жазған сөзіңіз. Ең бірінші ән енді бір қатты бір аса бір хит болмағанмен елдің көбісі біледі, ана бір жұлдызың боламын деген ақталық Нұрмұхамед Жақып деген болмыз. Сол алғашқы әндерінің біреуі сол болатын. Бір енді ақындарды айтады ғой, бір әнге себепкер адам болады деп, немесе бір оқиға жайт болады деп. Сіздерге көбінесе енді себепкер кім? Себепкер болғанда енді біздер өзіміздің кейбір махаббат туралы әндеріне, біздің студент кездегі махаббатты еске түсіріп солай жазамыз да. Ал енді бір әншілерден шектеу болады, осындай тақырыпта осылай өзі түсіндіріп береді. Соны осылай жазып берсең деп сөзбен айтқанда өлеңмен құрастырып әнге жаза қоямыз ғой. Иә, қазіргі көрермен тыңдарман дейікші, тыңдарманның құлағына жағымды, жаттауына тез сөздер, осы бір қазір бір бағыт алып келе жатқан сияқты, бір жолға түскен сияқты. Осы орайда соны айтып өтсеңіз, көрермендердің талғамы қандай тыңдармандардың? Жоқ, барымша біздер, мен өзім басында әнге сөз жаза бастаған кезде осы бір керемет дүниелер ғана жазайық деп солай бастағанбыз негізі. Ол бертін келе ол әншілердің сұранысы бойынша енді тез жатталатын сөз, фишка дейтін бар, енді бір сөзді қайталай береді, халықтың есінде қалсын деп. Ол енді негізі бір енді сөзді қоры аз, ақынның жазатын дүние сияқты болып тұрады, былай қарасаң. Бірақ енді бізге де оңай тиеді, кейде адам соған өзі бейімделіп кете ма деп кейде қорқасың. Ал енді бір жағынан енді біздер енді өзің өнер ғой, енді әнге сөз жазу да бір сол себептен біз күнкөріс қылып алғансың, оны сұраған жазып береміз. Ал енді сен керемет бір дүние жазып берсең, оны әнші ұнатпайды, ауыр болады халыққа, жаттауға қиын болады деп. Сондықтан меніңше оңай сөздермен әншілердің сұранысы ғой ең бірінші. Ал енді қазір халықтың талғамы жақсы, біраз әндерді менің өзім әндерім кейде сыналып жатады. Енді дұрыс кейде өзің байқамай қаласың. Кейде әнші, мысалы қанша жерден дұрыс жазып берсең де, бірақ енді әншілер асығып или өзінің ойымен кетіп қала ма, қате әнді айтқан кезде қате кетіп қалады. Сосын ол дұрыс дұрысталмайды. Сосын енді барлығы оны сөзін жазған адамнан көреді ғой. Сондай қателіктер менің әндерім ішінде көп. Енді осы ақындарда кейбір кездерде шығармашылық енді бір тоқтап қалған, немесе творчестволық тоқырау дейміз ғой, сондай бір сәттер бола ма негізіне? Жоқ, осы кезде мен тоқырауда жүрмін мысалы. Осы кезде тоқырауда жүрмін, өз бір болады. Қазір енді әндер жиналып тұр енді. Мысалы шынымды айтсам 100 шақты ән бар тоқырауда тұр. Бір енді өзің қинап жазасың, бірақ енді
ойдағыдай сәт шығып қойды ол қинап жазған дүние. Енді күтіп жүрміз. Шабыт керек яғни. Осы тоқырауда кеш беріп алайық соны пайдаланып. Тоқырау себепсіз ешқандай және де оның шығар жолды да білмейсіз. Жоқ енді болат кейде осылай жүріп жүріп қатар-қатар әндер жазып сап. Яғни бір сәт. Бір сәт. Шығармашылық шабыт келгенде отыра қалып жазу керек. Е, ол енді бір не дейді? Өзің ынтаң ба әлде әртүрлі ғой енді. Жаңағыдай түнде жазып тұрайтын енді шабытты ондай емес енді ұйқыдан оянып. Иә, бір кездері Оразбек Қиымбаев қолына домбырасын ұстап айтыс өнерінде өзін сынап көрген болатын. Неліктен тоқтатып тастадыңыз? Айтыс деген шынымды айтайын енді бұл жерде. Айтыс тоқтатудың басты бір себебі ол жауапкершіліктің болмауы. Сосын айтысқа көп дайындалмау, барып қатыса салу, өзі бір баяғыда қатысқан ақындарға өзі 500 мың теңге беретін. Сол негізі бізді шамалы құрт жіберді ғой деймін. Сол 500 мың теңге былай алам ғой деп бара салу. Сосын одан бір себеп, сосын бір 2-3 жерде тым жақсы айтысып дайындалып барып тауыңнан қайтып қалуы. Ол жерде ең басты себеп енді атақ абырой болмағасын ба бұрыннан. Енді сондықтан ондай жерде жүлдеге ілікпей қалып, жүлде алатын жерінде. Содан кейін оны бәрібір бермейді деген кейде адамда пендешілік қой. Сондықтан енді сұрақты өзіңізге жолдасақ, жалпы концерт ұйымдастырушы ретінде сіздерді басты ұстанатын бір қағидаларыңыз бар ма өздеріңіздің? Енді қағида дегенде жаңағы бір алда тұрған бір мақсат деп айтуға болады. Мен негізі енді осы мына орталықты бастап жатқаннан кейін осы ол мен жылына бір 10 концерт, 5 концерт беремін деп былай айта алмайды негізі. Бірақ бір 2 концерт берсем де, 3 концерт берсем де бір жақсы дүние беретіндей. Сосын мына біздің көрерменімізді уже жайлап кішкене енді бәріміз де мәдениет білмейміз ғой, бірақ енді Алматының кішкене жаңағыдай өнер қала дейді ғой, сол сияқты қылып кішкене бір соған алып келетіндей мынау жаңағыдай келіп жатқан көрермендерді күтіп алу жағы, оның барлығы да негізі мына әнжеде қалай отношение адаммен қарым қатынас жасайсың, соның барлығы әсер етеді негізі. Бізде адамдардың барлығы қызуғанды ғой, соны келгендерді күтіп алып, оларды жаңағы орындарын көрсетіп жіберіп деген сияқты, соның барлығын кішкентай несінен қарағым келіп отырды ғой, соның ұсақ түйекте ойлау несімегенмен, бірақ ол үлкен не болып көрінеді негізі. Соның барлығын тек ол мәселе ақша табуда емес концертті. Оның істегесін жерде әдемілеп келген халық демалып кететіндей, рахметін айтып кететіндей, жаңағыдай барлығы да өнерді бағалап келеді, кәдімгідей. Сосын мына келетін әншілермен де дұрыстап жаңағыдай сіздерді халық күтеді деп олармен де жаңағыдай дұрыстап жаңағыдай түсіністі жұмыс жасап, кәдімгідей сіздер сахнаға шыққан уақытта осылай не істесеңіздер деген сияқты халықтың жаңағыдай енді қазір барлығы да жаңағыдай қызуғанды болады, әртүрлі жағдай болады, бірақ сол келген халық демалып кететіндей келесіде сол концертті сұрайтындай мақсатта. Иә, Оразбек Қиымбаевты жалпы көпшілігі әртүрлі қырынан таниды. Біреулер осылай негізінен ақындық жағынан танығанымен жақындарыңыз сізді әзілкеш деп жатады. Сонымен қатар бір кездері сіз шәкірттерді тәрбиелепсіз. Жалпы осы төңіректе бір өздеріңіздің шәкіртіңіз бар ма? Сонымен қатар бір басыңыздан өткен осы шәкірттермен болсын бір қызықты оқиғаларыңыз болса. Қазір мен бұрын 24-ші гимназияда айтыстан сабақ бердім. Үйірме ғой енді штат. Енді қазір мен қыркүйек айынан бастап Қазан қабатындағы балалар өнер мектебіндемін. Сол жерде айтыс мектебі бар арнайы. Сол жерде шәкірттер дайындаймын. Шәкірттерден неше түрлі шәкірттер келеді, кейде ақындыққа береді ғой енді. Енді кейбіреулер баласына келеді, енді ол домбыра тарта алмайды, иә ақындықтан хабар жоқ, кейде басында болып қалады ондай. Сосын 24-ші мектепте жасап жатқан кезде болды осындай. Соны ақындыққа берген, енді 4 оқиды ма, 3 оқитын бала ғой енді, оған не үйретесің? Соны үйге бір оңай ұйқастан бастадық. Соны ұйқастың не екенін үйретіп, ұйқастың жаңағы кезектес ұйқас, шалыс ұйқас, қарөлең ұйқас, ұйқастарды үйретіп, сосын үйге тапсырма берген кезде оңай ұйқастар беріп жіберемін да. Мысалы бүгін деп берсең, бүгін күнім, білімім деген сияқтылар ұйқаса береді ғой. Ондай беріп жібергем, арман, сосын жаным, сосын бүгін деген сөздерді толтырып бергем. Сөйтіп ертеңіне жазып кетті.
шәкірт арман шарман тарман деп бүгін шүгін түгін осын жаным маным саным деп осын мамаза келіп алып кетуге келіп тұр мамаса еді қалай менің баламнан ақын шыға ма деп мен айтамын сіздің балаңыздан ақын емес пақын шығады сондай сондай қызық жағдайлар көп көп рахмет нұреке иә болашақ пақын емес ақындарымыз көп болсын дейміз керемет сөздердің енді студиямызға келіп осынау керемет кештеріңіздің сүйінші сұрай келгендеріңізге көп рахмет бұйырса осы бір керемет кештің біз де куәгері боламыз деген ниеттеміз алдарыңызда келе жатқан барлық жоспарлаған істеріңізге сәттілік тілейміз алар асу бағындырар белестеріңіз көп болсын деген тілегіміз бар енді өздеріңіздің осы керемет кештеріңіз тек қана сәтті өтсін дегіміз келеді ал құрметті көрермендер кешірім сұраймын біз сіздермен қоштаспаймыз сәл ғана жарнамадан соң тағы бір мәрте жүздесетін боламыз